Сәлеметсіңдер ме оқушылар? Бүгін біз дені саудың жаны сау бөлімін қарастырамыз. Бүгінгі сабақта күнделікті өмірде қолданатын таныс сөздерден құралған қарапайым сөйлемдердің мағынасын түсінуді. Тыңдаған мәтінге мұғалімнің көмегімен иллюстрация, суреттер, сызбалар, тыңдау және қарапайым сұрақтарға жауап беруді. Тыңдау, көру материалдарындағы оқиғаларды түсінуді, сұрақтар қою және сипаттауды меңгересін. Олай болса, сабақтың жаңа сөздерімен таныс болыңыздар. Жейде, рубашка, шалбар, брюки, көйлек, платье. Бәтеңке, ботинка, жаңа, новый, ескі, старый. Қайталап өтейік. Жейде, рубашка, шалбар, брюки, көйлек, платье, бәтеңке, ботинка, жаңа. Новый, ескі, старый. Балалар, қалай ойлайсыңдар? Оқушылар саяхатқа қайда барды? Дұрыс, киім дүкеніне келген екен. Ал Айгүл өзіне не алды? Көйлек алған екен. Айгүлдің көйлегі қандай? Жаңа. Сабағымыздың тақырыбы қалай аталады деп ойлайсыңдар? Дұрыс айтасыңдар. Сабағымыздың тақырыбы менің көйлегім жаңа. Оқушылар, енді көйлек сөзінің тәуелденуіне көңіл бөлейік. Көйлек сөзіндегі соңғы к дыбысына і жалғауы жалғану арқылы к г-ге айналады. Көйлек, көйлегі, менің көйлегім, сенің көйлегің, оның көйлегі, сенің көйлегің қандай? Жаңа. Ескі. Оқушылар, келесі тапсырмада мәтінді мұқият тыңдап, қайталап оқыңдар. Ханзада ақ жейде, көк шалбар киеді. Ол қоңыр бәтеңке киеді. Ханзада батыр. Ол ханшаны жақсы көреді. Ханша сары көйлек киеді. Оның көйлегі ұзын. Көйлегі әдемі. Ханша ақылды. Олардың киімі таза. Тазалық денсаулық кепілі. Оқушылар, мәтінді мұқият тыңдасаңыздар, сұрақтар айдарына назар аударайық. Ханзада не киеді? Дұрыс, жиде киеді екен. Ханзаданың жидесі қандай? Ия, ақ жиде. Ханзаданың шалбары қандай? Шалбары көк. Ханзаданың бәтеңкесі қандай? Дұрыс, қоңыр. Ханша не киеді? Көйлек. Ханшаның көйлегі қандай? Көйлегі сары екен. Олардың киімі қандай?
Киімі әдемі. Балалар, жұмбақты шешіп көріңдер. Қолы бар, саусағы жоқ. Мойыны бар, басы жоқ. Ол не екен? Дұрыс, жейде. Балалар, келесі тапсырмада суреттердің орнына қажетті сөздерді қойып, толықтырып оқыңдар. Жауабыңды тексеріп көр. Менің көйлегім әдемі. Сенің көйлегің әдемі. Оның көйлегі әдемі. Менің жейдем жаңа. Сенің жейдең жаңа. Оның жейдесі жаңа. Менің шалбарым ескі. Сенің шалбарың ескі. Оның шалбары ескі. Менің бәтеңкем жаңа. Сенің бәтеңкең ескі. Оның бәтеңкесі жаңа. Сабағымызды қорыта келе, бүгінгі сабақта маған барлығы түсінікті десеңіздер, жасыл түсті. Ал аз ғана кемшіліктер болды, оны мен жұмыс жасаймын десеңіздер, сары түсті. Ал бұл сабақ мен үшін қиын болды десеңіздер, қызыл түсті таңдаймыз. Балалар, осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!